Сәлеметсіз бе, құрметті достар! Менің атым Ксения. Мен менің күйіммен және баламмен бірге Мәскеуден Қазақстанға келдік. Қазір мен қазақ тілін үйреніп жатырмын. Маған менің досым Саша Мәскеуден келді. Қалай сұлу қыз. Орыс сұлу қыз. Манты қалай, Саш? Өте дәмді. Маған поэзия өте ұнайды. Сол үшін мен сіздерге Абай ақынның өлеңін оқып берейін. Баға беріңізші. Қараңғы түнде тау қалғып, ұйқыға кетер балбырап, даланы жым-жырт дәл салқып, түн басады салбырап. Шаң шығармас жолдағы, сілкіне алмас жапырақ. Тыншығарсың сен дағы, сабыр қылсаң азырақ. Таңертеңмен бір сұлу қыз суға келеді. О-о! Құрметті қазақтар, қандай сұлулық, иә? Сіздер өте бақытты халықсыздар, өйткені осындай сұлулықта өмір сүріп жатырсыздар.